қолданыстағы пәтер иелерінің кооперативтерінің орнына мүлік иелерінің бірлестіктері немесе жай серіктестіктер құрылып жатыр олар бір үй бір басқару жүйесі екі банктік шот қағидасы бойынша жұмыс жасайды бұл арқылы меншік иелері өз үйлерін өздері да қадағалайды және өздері жауапкершілік алады он бесінші шағын ауданның он сегізінші үй тұрғындары мүлік иелері бірлестігімен тұрғын үйге жөндеу жұмыстарын жүргізген бұл пәтер иелері кооперативінен мүлік иелерінің бірлестігіне ауысудың тиімділігін көрсетеді көпқабатты тұрғын үйдің тұрғындары енді жедел сатымен жертөледегі олқылықтарды қалпына келтіруді жоспарлап отыр мүлік иелерінің бірлестігі он ай бұрын құрылды мен бірден айтайын біз қаладағы ең алғашқы және ең жақсы мүлік иелері бірлестігі емеспіз мәселелеріміз де жетерлік инженерлік жүйенің жағдайы біздің үйдің ішкі жағдайы бойынша проблемалар көп біз ұзақ уақыт ақылдасып бір жыл бойы мәселені шешуге атсалыстық өткен жылдың сәуір айында мүлік иелері бірлестігін құрдық біз жертөле ыстық суды толығымен ауыстырдық суық су жүйесін қалпына келтірдік Үйткені бұл біздегі өзекті мәселердің бірі болатын тұрғындармен кездесуге тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының өкілдері қатысты олар пәтерлері кооперативнен кооперативінен мүлік иелері бірлестігіне көшудің маңызды екенін атап өтті сондай ақ мамандар тұрғын үй ғимараттарының мәселелері бойынша тағы кездесулер өткізуді жоспарлап отырғандарын жеткізді біздің облыс бойынша барлық көппәтерлі тұрғын үйлер жүз өтті бірақ әлі күнге дейін пәтер иелері кооперативінің қызметін тұтынып отырған үйлер бар мүлік үйлері бірлестігі құрып алған тұрғындар басқа үйлерге тұрғындарға өз мүлкін ортақ мүліктерін қалай басқаруға болатындығын көрсетуде яғни егер бұрын пәтер иелері кооперативі бірнеше үйді басқарса ай сайынғы төлем бір шотта ғана болатын яғни қанша ақша түскенін тұрғындар бақылай алмайтын ал енді заң бойынша мүлік үйлері бірлестігі қағидат бойынша жұмыс істейді яғни бір үй бір шот бір бірлестік үй кеңесіне кіретін тұрғын мүлік бірлестігімен бірге барлық тұрғындардың ортақ тұрғын үй ғимаратының мәселелерін шешуге белсенділік танытқанына қалай қол жеткізгенін жауап берді кейде қиын шешімдерді қабылдауға тура келет дейді ол мы последнее время соңғы уақытта біз пәтер иелері кооперативіне ақша төлеуді тоқтаттық өйткені біз үйдің құлдырап бара жатқанын байқадық өмір сүру бір жерге кету қорқынышты болды біз бұл үйден шықпай табандылығымызбен алдыға ұмтыла бастадық біз тұрғындармен ұзақ сөйлесіп көндіруге тырыстық ақырында бірінші қабаттағы тұрғындардан бастадық ақша жиналған соң өздеріңіз көргендеріңіздей жаңадан есіктер қойдық осыдан кейін адамдар бізге бет бұра бастады бізде үш 4 пәтер ақша төлемейді арасында жалға алып тұратын пәтерлер де бар сондай ақ үш пәтерді сотқа бердік соттан қағаз келгенде олар төлей бастады айта кетерлігі қаламыздың тұрғын үй қоры әбден тозған бірқатар үйлерді жөндеу қажет аталмыш үй тұрғындары пәтер лері кооперативінен мүлік иелері бірлестігіне көшу көптеген жылдар бойы жинақталған мәселелерді тиімді шешуге оң әсер еткенін айтуда рүсем қайратұлы аслан ертісбаев ерасыл дүйсенбеков нұрлан оразалин семей телеарнасы